Жаңа жыл өңірімізде ірі өрттермен және адам шығындарымен басталды. 1-ші қаңтарға қараған түні кезекті өрт ескі қалашықта орналасқан Қошқарата мешітінде орын алды. Мұнда көне ғимараттың ағаштан жасалған бөлігі өртке оранған. Оқиға орнына 120 өрт сөндіруші мен 13 арнайы техника шұғылаттанады. Арада 2 сағат уақыт өткенде өрт толық сөндірілді. Дегенмен ағаштан жасалған қосымша құрылыс толығымен дерлік жанып кетті. Қазіргі кезде өрттің неден шыққанын арнайы комиссияның мүшелері тексеріп жатыр. Алдын ала болжамға сәйкес, ұшқын электр желісінің қысқа тұйықталғанынан шығуы мүмкін. Дәл осы күні кешкі сағат 9-лар шамасында ірі өрт дәрі-дәрмектер сақталған қоймаларын бірінен шықты. Мұндағы қызыл жалын жалпы аумағы 1000 шаршы метрді шарпыған. Бұл өртті сөндіруге 275 өрт сөндіруші мен 11 арнайы техника жұмылдырылған. Өкінішке орай, осы қызыл жалынды сөндіру барысында өрт сөндіру қызметінің 37 жастағы сержанты қаза тапты. Оның үстіне жабын плитасы құлап кеткен. Қазіргі кезде өрттің неден орын алғанын Төтенше жағдайлар министрлігінің арнайы комиссиясы тексеріп жатыр. Тағы бір адам Қалдаяқ көшесіне шыққан өрттен құрбан болды. Бұл жайында суыт хабар 11:30-лар шамасында кезекші бөлімге түскен. Шәмші Қалдаяқ көшесінің бойындағы жеке үйлердің бірі өртеніп жатыр. Оқиға орнына 3 арнайы топ пен 16 маман шұғылаттанған. Олар өртті сөндірген соң бөлменің ішінен белгісіз ер азаматтың мәйітін тауып алды. Қазіргі кезде кісі өлімінің себеп-салдарын Абай полиция бөлімінің қызметкерлері анықтап жатыр.